Басты ақпараттық арнада кезекті жаңалықтар, армысыздар. Сіздермен бірге Динара Кунафина. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев православ қауымын Пасха мерекесімен құттықтады деп хабарлайды Ақорда сайты. Еліміздің православ қауымын қасиетті Пасха мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Мейірімділік пен жанашырлыққа үндейтін бұл мейрам қастерлі құндылықтарды дәріптейді. Христиан дінінің игіліктері адамға ізгілік пен қайырымдылық дарытады. Пасха мейрамы рухани бірлікті, шынайы бауырластықты нығайтуға жол ашады. Халқымыз береке бірліктің, парасат пен төзімнің арқасында кез келген қиындықта абыроймен еңсереді деп сенемін. Барша православ христиандарына және отандастарымызға мықты денсаулық, мол бақыт, толығай табыс тілеймін, деді президент. Бүгін түнде православ христиандары Пасха мерекесін қарсы алды. Карантинге байланысты Алматыдағы Вознесенск кафедральды соборында діни қызметкерлер ғана сыйыну шараларын жасады. Әдетте мұнда жыл сайын мыңдаған адам жиналатын. Дегенмен шіркеуде бас қос алмасақ та рухымыздың бірге екенін сезік, дейді діндарлар. Пасха әлемге жаңару әкелет деген сенім бар. Сондықтан қазіргіде қысылтаяң уақытта сыйынушылар Құдайдан сабыр мен денсаулық тіледі. Шіркеудің келушілер үшін қашан ашылатыны белгісіз, бірақ Пасха мерекесі бір ай тойланады. От всей души поздравляю жителей нашей страны. Діни ұстанымдарына қарамастан барлық қазақстандықтарды Пасха мерекесімен құттықтаймын. Қиындықтарды тап, бұрынғы өмірімізге қайта келуімізді тілеймін. Отбасымен бірге отырған күндер береке келсін. Біз біргеміз. Денсаулық сақтау министрлігі ұсынған мәліметтерге сүйенсек, елімізде коронавирус жұқтырғандардың жалпы саны 1630-ға жетті. 378 науқас емделіп шықты, 17 адам қайтыс болды. Бүгін елорданың карантинге жабылғанына тура бір ай болды. Дәлі қазіргі сәтте қала көшелеріндегі көрініс қандай, көлік қозғалса қаншалықты, бейсауат жүргендер бар ма, анығырақ айтсақ, халық төтенше жағдай режимі мен карантин талаптарын қалай орындап жатыр екен? Бұл сауалдардың жауабын әріптесім Қарлығаш Қайыпбековадан сұрап білейік. Қарлығаш, армысыз, сіз тікелей эфирдесіз. Я Динара, елордаға карантин енгізілгелі бір ай болды, өзің айтқандай. Осы уақыт ішінде бас қалада 20-дан астам орында инфекция ошағы анықталған екен. Олардың қатарында 4 бірдей денсаулық сақтау мекемесі, жатақхана, әлеуметті қызмет көрсету орталығы және бірнеше тұрғын үй бар. Қазір біз Құдайберді, Рысқұлбеков көшелерінің қиылысында тұрмыз. Осыдан 3 күн бұрын бұл аумақтағы 9 үй карантинге алынған болатын. Рысқұлбеков, Құдайберді көшелерімен бірге Мүсірепов және Мұстафин көшелерінің бойында орналасқан үйлерде карантинге алынды. Айта кетейін, Динара, бұл жерде халық тығыз өте, халық тығыз орналасқан. Мұнда сондай-ақ 7-ші емхана бар. Балалар емханасы және үлкендерге арналған емхана бар. Тұрғындардың айтуынша, мұнда тұрып жатқан бірден карантин енгізілгеннен кейін залалсыздандыру жұмыстары жүргізілген, подъездерге, балалар ауласына, көшеге, аялдамаға бірден дезинфекциялау жұмыстары жүргізіліпті. Полицейлер күні-түні кезекшілікте осында өз жұмыстарын атқарып жатыр. Олардың айтуынша, заң талаптарын бұзып жатқан ешкім жоқ. Тұрғындары тек жақын маңдағы азық-түлік дүкендеріне және дәріханаға баруларына рұқсат. Ал сырттан келген адамдарға бұл аумаққа кіруге рұқсат берілмейді. Тек жұмыс істейтін тұрғындар жұмыс орындарындағы анықтамасы болса ғана жұмыстарына баралады. Яғни карантин аумағынан шығалады. Заң талаптарын бұзып жатқан оқиғалар жоқ десекте, жалпы департаменттің мәліметінше осы төтенше жағдай енгізілгелі бері тек елорданың өзінде 2500-нан аса оқиға тіркелген екен. Айта кетейік, тұрғындарға тағы да есіне сала кетейік, бұл жаңағы 10 айлық есепті көрсеткіш көлемінде, яғни 25500 теңге көлемінде, ал сондай-ақ тағы
15 күнге қабауға алынатында еске саламыз, егер осы карантин талаптарын бұзған жағдайда. Енді бүгін демалыс, адам қарасы аз, көліктер жүріп жатыр. Міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар, оның өзінде де жедел жәрдем көліктері, адамдарды жұмысқа алып кетуге шығарылған арнайы автобустар ғана жүріп жатыр. Жалпы Құдайберді көшесінің бойында да, Рысқұлбек көшесінің бойында да көлік қозғалысы өте аз. Бірақ күн жылы десе де тұрғындар, полицейлердің айтуынша, далаға шыққысы келеді, әсіресе балалар, үлкен адамдар да таза ауа жұтқысы келеді дейді. Оның күні алдында осы енді бір айдың өзінде, бір ай болды ғой, тура бір ай болды өзің айтқандай, үйде отыруға шыдамдары жетпей жатыр десе де, өздерінің қауіпсіздігі үшін, жақындарының қауіпсіздігі үшін, өздерінің өмірлері үшін енді осы карантин талаптарын, төтенше жағдай режимін сақтауға тура келеді. Әзірге мендегі ақпарат осындай. Рахмет, Қарлығаш. Бізбен тікелей байланысы болған әріптесім Қарлығаш Қайыпбекова. Карантин кезінде шығыстағы ірі өндіріс пен кәсіпорын жұмысшылары арнайы автобуспен қатынайды. Өскемендегі металлургиялық кешен өз жұмысшыларын апарып әкелу үшін 43 автобус шығарды. Бұл көліктер күн сайын залалсыздандырылады. Ал жұмысшылардың таңертең және кешке дене температурасы өлшеніп отырады. Қазір еліміз бойынша аудан қалаларда көлік қозғалысына шектеу қойылды. Бірақ кейбір жұмысын мүлде тоқтатуға болмайтын кәсіпорындар мен өндірістер бар. Сондықтан ондағы жұмысшыларға тасымал қызметі қолға алынды. Қазір бөлек жұмыс кестесіне көштік. Әрбір бригадаға бөлек автобус шығарды. Жұмысшылар сектің өзінде тамақтанамыз. Бұрынғыдай бүкіл ұжым жиналмаймыз. Бұл инфекцияның таралмауы үшін өте дұрыс шешім. Батыс Қазақстан облысында аз қамтылғандар санатындағы тұрғындарға қолдау көрсету мақсатында ауқымды жұмыстар жасалып жатыр. Біз біргеміз атты жалпы ұлттық акциясы шеңберінде арнайы құрылған қор арқылы мұқтаж азаматтарға әлеуметтік маңыздағы азық-түлік тарату жолға қойылған. Облыста 5000-нан аса көп балалы және аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға 50 000 теңге көлемінде қолдау көрсетілді. Мамыр айының соңына дейін тағы 9 000-дай отбасы материалдық көмек алады. 2 000-дай отбасына азық-түлік пен қорғаныш құралдары берілді. Қайырымдылық іс жасауда кәсіпкерлер көмегі де аз емес. Картоп өнімдері, көкөністері, сосын пияз және морковь өнімдерін осы бағасын тұрақтандыру бағытында ауданға 10 тонны картошка, сосын 3 тонна жарымдай пияз, 2 тоннадай морковь өнімдері келу керек, сәбіз өнімдері. Бағаны тұрақтандыру бағытында ауданымыз бойынша 8 кәсіпкер осыған ұсыныс білдіріп, келетін жағдайын айтып түсіндірді. Енді басты біздің міндетіміз мынау қазіргі жағдайымызға байланысты осы бағаны тұрақтандыру бағытында жұмыстанудамыз. Ақтөбеде «Біз біргеміз» акциясы аясында мүмкіндігі шектеулі 99 балаға азық-түлік қоржындарын таратты. Оның әрқайсысында ұн, ет, күріш, қант және тәттілер бар. Сондай-ақ балалардың отбасылары үшін де арнайы сыйлықтар әзірленген. Қайырымдылық акцияға жомарт жандар 2 миллион теңге жұмсаған. Шараға жиналғандар мұқтаж жандарға қолдау көрсету жағдайы бар азаматтарға парыз екенін айтып, қасиетті Рамазан айында сауапты істердің мол болуын тіледі. Сондықтан да кәсіпкерлер мен меценаттарды акцияға үлес қосуға үндеп отыр. Ал 99 саны бекер таңдалмаған. Бұл Алланың 99 есімімен байланыстырылып жасалып отыр. Қайырымдылық акциясының қасиетті Рамазан айының қарсаңында жасалуы бекерден емес, өйткені бұл ай рахым айы, бұл адамдардың арасын бір-біріне жақындататын ай. Сол себепті облыстық мәслихат депутаттары Нұрғасыр мешітімен бірлесе отырып, жағдайы бар азаматтарға сауабы мол амалдарды жасауға шақырады.
Егер Қытай коронавирустың таралуына әдейі жол берген болса, жауапкершілікке тартылуы керек. АКШ президенті Дональд Трамп жұқпалы індеттің әлемге жайылуына байланысты осындай мәлімдеме жасады. Себебі Вашингтон COVID-19 қолдан жасалған болуы мүмкін деп күдіктеніп отыр. Осыған байланысты америкалық кеселдің шығуын жан жақты тексеруде. Мамандары вирус табиғи жолмен таралды ма, жоқ әлде қасақана ұйымдастырылған әрекет пе, соны анықтамақ. Бұл үшін Қытай билігі шетелдік мамандарды Ухань қаласындағы зертханаларды тексеруге жіберу қажет дейді ағы басшысы. Біздің Қытаймен арадағы қарым-қатынасымыз індет таралғанға дейін жақсы болды. Екі мемлекет арасында сауда келісіміне қол қойылды. Алайда коронавирустан бастап жағдай өзгерді. Себебі бұл әдейі жасалған қастық па, әлде кездейсоқ жіберілген қателік пе? Соны әбден анықтау керек. Әрине, әлгі екі болжам арасында үлкен айырмашылық бар. Егер індеттің таралуына саналы түрде жол берілсе, онда олар бұл үшін жауап беруі тиіс. Ал АКШ-та өткен күні COVID-19-дан 4000-ға жуық адам көз жұмып, дерттен қайтыс болғандардың саны 37000-нан асты. Науқастардың қарасы 732000-ға жуықтады. Бірақ осыған қарамастан, кейбір штаттарда тұрғындар биліктен карантин режимін алып тастауды сұрап, наразылық шерулерін өткізуде. Шараға қатысушылардың айтуынша, шектеулер ел экономикасын тұралатып, адамдардың өміріне кері әсерін ұлғайтқан. Испания билігі карантин режимін мамырдың 9-ына дейін созуды жоспарлап отыр. Бұл туралы премьер-министр Педро Санчес мәлімдеді. Осыныс жуық арада парламентке жолданбақ. Алайда үкімет балаларға арналған шектеу шараларын жеңілдетуді көздеп отыр. Нақтырақ айтқанда, сәуірдің 27-сінен бастап балалардың үйден шығуына рұқсат етілмек. Айта кетейік, Испанияда осы аптаның басында инфрақұрылымға қатысты кәсіпорындар өз жұмысын қайта бастады. Себебі елде дерттің таралуы бәсеңдей бастаған. Ал соңғы ақпарға қарағанда Пиреней түбегіндегі сенбі күнгі коронавирустан тағы 565 адам көз жұмып, дерттен қайтыс болғандардың саны 20000-нан асса, ал індетті жұқтырғандардың саны 192000-ға жуықтаған. Сингапурде де жағдай мәз емес. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, бір тәуліктің ішінде COVID-19 дертіне 942 адам шалдыққан. Осылайша науқастардың жалпы саны 6000-ға жуықтап отыр. 11 адам вирус құрбаны болды. Мамандардың айтуынша, соңғы кездері вирус жұқтырғандардың қатары еселене түскен. Әсіресе жатақханада тұратын мигранттардың арасында індеттің таралуы қарқын алып барады. Өйткені бір бөлмеде 20-ға жуық адам орналасқан. Қазірдің өзінде шетелден келген келімсектердің 60% індеттің ілмегіне іліккен. Мамандар мигранттардың басым бөлігі жастар болғандықтан, көбінде ауру жеңіл түрде өтіп жатқанын айтады. Дәрігерлер алдағы уақытта дертке шалдыққандардың саны әлі де артады деп болжап отыр. Осыған орай аймақта науқастарды оқшаулау үшін бірнеше медицина мекемесі салынып жатыр. Ал Иранда карантин режимі біршама жеңілдеді. Хасан Рухани бұған дейін енгізілген қатаң шараларды біртіндеп алып тастауды бұйырды. Мемлекет басшысының айтуынша, аймақтағы жағдай тұрақтала бастаған. Жалпы ресми деректерге сәйкес Иранда 80000-нан астам адам вирус жұқтырған. 5000-нан астам тұрғын көз жұмды. Ал сарапшылар эпидемиологиялық талаптардың алынып тасталуы індеттің қайта өршуіне әкелуі мүмкін деп күдіктеніп отыр. Екі айдан астам уақыт бойы карантин режимінде болған Иран елі бұрынғы тыныс тіршілігіне орала бастады. Қазір елде вирус жұқтырғандардың саны азайып келеді. Егер бұрын дәрігерлер тәулігіне 3000-ға жуық науқас қабылдаса, қазір бұл сан 1500-ға дейін азайған. Жағдай оңала бастағандықтан жергілікті билік сәуірдің 11 күні көптеген дүкендер мен зауыттардың есігін ашса, 18-і күні қала аралық қатынасты жандандыра бастады. Ал сәуірдің 20-сы күні аймақтағы мектептер мен ірі компаниялар ашылу керек. Айдың соңына қара елдегі барлық мейрамхана, театр, спорттық орталықтар да жұмысын жалғастыратын болады. Сарапшылар болса, бұл өзгерістерді науқастар санының азаюымен емес, экономикалық ахуалымен байланыстырып отыр.
Карантин кезінде азық-түлік дүкендерінен басқа барлық дүкендер жабық болды. Кейбір фирмалар қашықтан жұмыс істеуге көшті. Қызметкерлердің саны қысқарды. Иранның жұмысқа жарамды 90% халқы 3 айда үйлерінен шықпай отырды. Экономикаға қаншалықты ауыр тиген осыдан білуге болады. Карантин режимінің жеңілдеуі эпидемияның жаңа толқынын туғызуы мүмкін. Алайда пандемия салдарынан келетін экономикалық дағдарыс одан да ауыр дейді сарапшылар. Қазірдің өзінде Иран тұрғындары биліктің саясатын қатаң сынға алып отыр. Қарапайым халықтың айтуынша, парламенттің шешімі қаржы тұрақсыздығына кеп соқты. Бастапқыда халық үкіметтің шешімін толығымен қолдаған еді. Тұрғындар барлық талаптарды бұлжытпай орындады. Шамамен 65 миллионға жуық адам телефон арқылы өз денсаулық жайында хабарлап отырған. Сонымен қатар, вирустың таралуын тоқтату үшін волонтерлердің де көмегін айту керек. Еріктілер көше, көлік және ғимараттарды залалсыздандырды. Бірлескен жұмыстардың арқасында ғана оң нәтижеге қол жеткіздік. Карантин кесірінен халықтың 30% қаржылай қиындық көріп отыр. Иран билігі әлеуметтік жағдайы төмен шамамен 3 миллионға жуық тұрғынға 40 доллар көлемінде бір реттік ақшалай көмек көрсетпек ниетте. Сонымен қатар халыққа жеңілдетілген несие берілетін болады. Ғани Мұқаш, Юлия Гнатюк, Дмитрий Лукша, Махмуд Махмуди, Хабар 24, Иран. Құрметті қазақстандықтар, бүкіл дүние жүзінде болып жатқан осы бір коронавирус апаты, соны қорғау жолында, содан адамды қорғау жолында біздің президентіміз, үкіметіміз көп жағдайлар жасап жатыр. Сол жағдайдың бірі, әрбір адам өзінің үйінде болып, өзінің жанұясымен үйінде болып, далаға шықпау жағын сұрайды. Бұл өте бір орынды жағдай деп ойлайын. Өйткені далаға шықпай үйде отырсақ, ауырдың да бәрі бізден аттап өтуі мүмкін. Бұл жөнінде біздің елбасымыз жақсы айтты. Бәріміз бірге болайық, бірге ойланайық, бірге жүрейік, бірге ойланып жүрейік деген мағына өте дұрыс. Сондықтан да мен сіздерге айтатыным, бәріміз бір болайық, сонда бұл ауырды жеңеміз. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Нигерияда коронавирустың жаңа түрін жұқтырғандардың саны артып барады. Соңғы мәліметтерге сәйкес аймақта 493 адам вирус жұқтырған. 17 адам осы дерттен қайтыс болды. Алайда жергілікті халық биліктің талаптарына құлақ асқысы жоқ. Елдің Лагос қаласындағы сауда орындары карантинге қарамастан халыққа лық толы. Ине шаншары жер болмағандықтан әлеуметтің араға шықтықты сақтауы мүмкін емес. Жергілікті жұрт вирустан емес, аштықтан өлеміз деп үрейленеді. Тіпті азық түлік тиелген жүк көліктерді тонап жатыр. Енді мамандар биліктен карантин талабын елемегендер үшін қатаң жаза қолдануда талап етіп отыр. Иранда ұлттық әскер күніне орай шағын салтанатты шеру өтті. Шараға әдеттегідей танктер мен әскери ұшақтардың орнына
мобильді ауруханалар, дезинфекцияға арналған техника мен әскери дәргерлер жұмылдырылған. Осылайша, биыл Тегеранда ұйымдастырылған шеруде құрмет әскерилерге емес, ақ халатты абзал жандарға көрсетілді. Дәстүрге айналған мерекенің өзгеше өтуіне әлемді жайлаған пандемия себеп болды. Айта кетейік, таяу шығыс елдері арасында Иран COVID-19 дертінен ең көп зардап шеккен ел. Аймақта қауіпті індеттен 5000-нан астам адам көз жұмды. Испанияның тәртіп сақшылары салмаға 200 келі есірткі тәркіледі. Қылмыскерлер заңсыз сауарды қызанат тұзығын арналған ыдысқа тыққан. Испанияның оңтүстігінде ұйымдастырылған әскери операция кезінде 3 литвалық азамат қамауға алынды. Белгілі болғандай, қылмыстық топ тауарда жалған компания арқылы шекарадан өткізген. Осылайша, коронавирус пандемиясы кезіндегі қатаң шараларға қарамастан, есірткінің бірнеше партиясы жасырын түрде солтүстік Еуропаға саудаланған екен. Сонымен қатар тәртіп сақшылар Малага қаласының жағалауында орналасқан үйдің жертөлесінде марихуана плантациясын анықтады. Ел жаңалықтарына оралайық. Шымкентте жол қозғалысын реттеп тұрған полиция қызметкерін көлік қағып кетті. Бұл оқиға кеше Бәйдібек пен Төлеметов көшелерінің қиылысында тіркелген. Кадрдан байқағандарыңыздай, инспекторда солға бұрылған қара джип қағып өтті. Полиция қызметкері орта дәрежеде жарақат алды. Қазір ауруханада ем қабылдап жатыр. Ал көлік тізгінінде отырған 33 жастағы жүргізуші уақытша ұстау абақтысына қамалды. Тергеу жұмыстары басталып кетті, енді ол айыбына қарай жазаға кесілетін болады. Маңғыстау облысының жедел жәрдем қызметі жаңа 3 көлікпен толықты. Семей автоқұрастыру зауытында жиналған автокөліктер COVID-19 вирусымен күресуге жұмылдырылады. Бүгіннен бастап Ақтау қаласының тұрғындарынан түскен шақыртуларға қызмет көрсетеді. Жалпы аймақта қазір қауіпті індеттің таралуына қарсы күресіп жүрген 46 жедел жәрдем бригадасы бар. Алдағы уақытта жергілікті биліктің ықпалымен тағы бірнеше шұғыл медициналық көмек беретін көлік жеткізілмек. Демеушілердің есебінен облыстық денсаулық сақтау басқармасына сондай-ақ 13 тепловизор мен 1000-ға тарта қорғаныш костюмдері, медициналық халаттар тарту етілді. Осы автотранспорттардың келуін біз асыға күттік, өте қуаныштымыз. Бұл машиналардың бізге көмегі өте зор. Енді өздеріңізде біліп отырғандай шақырымдар көп азаятын емес. Осы шақырымдарға уақытында баруға тырысамыз, барымызша ұқыпты пайдаланып, халыққа қызмет көрсетуге әрқашанда дайынбыз. Елорда дәрігерлерінің жеке көліктері карантин кезінде еш кедергісіз жүретін болды. Бүгін Нұр-Сұлтан қаласының полиция департаменті медицина қызметкерлеріне Қызыл Крест арнайы белгісін таратты. Бұл белгінің арқасында олар енді мобильдік посттардағы кептелістерде тұрмайды және көліктерін қала көшелерінде ешкім тоқтатпайды. Мұндай бастама әсіресе науқастарға шұғыл көмек көрсететін уақытта аса қажет, дейді дәрігерлер. Олар бірінші орында қызмет атқару керек, көмек беру керек, медициналық жағдайда бірінші көмекке медициналық қызметкерлер бару керек. Соған арнайы кептелісте тұрмас үшін және полиция қызметкерлерімен тоқтатылмас үшін оларға осы белгілер таратылып отыр. Сол белгілер арқылы олар ары өз жеке меншік көліктерімен жүруге рұқсат. Дәрігерлерге халыққа қызмет еткеннен кейін бізде мынау ауруханамызға күндіз түні келудеміз. Сондықтан мынау қалада еркін жүруге, жұмысқа келіп және үйімізге қайтуға үлкен көмек көрсетіліп жүріп жатыр. Сол себептің біреуі осы мынау жол полицияларының арқасында осындай шараларды қолдап отқанына, мына дәрігерлерді қолдап отқанына өте көп көңіл бөліп отқанына елімізден көп рахмет айтқымыз келеді. Бүгінде елімізде орын алған қиын ахуалмен күресте медицина қызметкерлерінің еңбегі зор. Бір айдан бері отбасымен тек телефон арқылы ғана байланысуға мүмкіндігі бар. Өз өмірін тәуекелге тігіп жүрген дәрігерлердің отбасымен тілшіміз Наргиз Бекмағанбетова тілдесіп қайтты. Мы тебя все любим, давай быстрее возвращайся.
Бүгінде халатты абзал жандар індетті жұқтыру қауіпіне қарамастан кәсіби міндетін адал атқарып жүр. Адам өміріне араша түсіп жүрген Татьяна Тичоева күндіз түні қызмет етуде. Бүгінде біз қатардағы жауынгер секілдіміз, тіпті балалармен байланысқа шығуға да уақыт тапшы, дейді ол. Я, наверное, ощущаю их страх. Пандемия басталғалы дәрігерлерде қорқыныш болды. Бүгінде барлық медицина қызметкерлері жұмылдырылып, осын дертпен күресудеміз. Отбасымызды бір айдан астам уақыт көрмедік. Әрине, балаларымның мен үшін уайымдап жатқанын білемін. Дегенмен, олар маған әрбір адамның өмірін сақтап қалу маңызды екенін біледі. Кішкентай немерем, әже, сен тұрғанда ешқандай коронавирустан қорықпаймын деген сөзінің өзі күш қуат береді. Тіпті 84 жастағы анам уайымдамау үшін осында екенімді де айтпадым. Отбасым моральдық тұрғыда қолдау көрсетіп жатыр. Я, науқастардың өмірін сақтап жүрген дәрігерлердің қызметі жан қиярлық ерлікке пара-пар. Індетке қарсы күрестің алдыңғы легінде жүрген қаһармандарды олардың жақындары өз үйлерінде алаңдаушылықпен асыға күтіп жүр. Очень тяжело. Қазір дәрігерлердің жұмысы қиындай түсті. Халықта қолдау көрсетсе екен дейміз. Қазіргі заманның батырлары десем артық болмас. Анам өз мамандығын аса құрметтейтін адам. Сол себепті біз тек қолдау көрсете аламыз. Барлық дәрігерлер аман есен өз үйлеріне жетсе екен. Расында дәрігерлер үшін өмір пандемияға дейін және кейін де бекіге бөлінгендей. Жаһандық індетті жеңіп, қалыпты өмірге орала бастағанның өзінде олар 14 күндік карантинде болуға мәжбүр. Наргиз Бекмағамбетова, Нұрғали Мамурбаев, Хабар 24. Биыл Түркістан облысында 154 мың тұрғын табиғи газбен қамтылады. Өткен жылы халықтың 57% көгілдір отынға қол жеткізген. Биыл бұл көрсеткішті 64%-ға жеткізу көзделіп отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде Түркістан облыстық энергетика және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы мәлімдеді. Игорь Алексеевтің айтуынша, облыста табиғи газбен қамтудың 3 жылдық жоспары бекітілген. Келер жылы тағы да 92 елді мекенді орталық газ жүйесіне қосу жоспарланып отыр. Сондай-ақ, Түркістан қаласындағы құрылысты аяқталған нысандар мен көпқабатты тұрғын үйлерді де табиғи газға қосу жұмыстары жүріп жатыр. Ал жеке үйлерге газ кіргізу жұмысы 85 пен 105 мың теңге аралығында болып бекітілген. Қосымша қазандықты әрбір үй өзі сатып алуы қажет. Бұдан бөлек, биыл 30 мың тұрғында сапалы электр қуатымен қамту ету үшін 27 елді мекендегі 19 нысанның құрылысы аяқталады деп күтіліп отыр. Сонымен қатар, тұрғындарда таза ауыз сумен қамту жұмыстары да жалғасын табады. Бүгінгі күні өңір халқының 80% таза ауыз су пайдаланады. 24,2 миллиард теңге бөлінді. Соның ішінде 36 нысан ағымдағы жылы пайдалануға берілсе, қалған 24 нысанның құрылысын 2021 жылға өтпелі. Жыл қорытындысымен 19 елді мекендегі 20 мың халық жаңа ауызсу жүйелерімен қамтылса, 5 елді мекендегі тозығы жеткен су құбырлары қайта жаңартылады. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздың 11:00-дегі шығарылымын жіберіп алмаңыздар.